Темірбектің қайраткерлік болмысын айшықтай түсетін тағы бір дүние шахнама дастаны. Ұстаздан шәкірт озар демекші комиссар кемелденген шағында ұстазы Тұрмағанбет Ізтілеуовтің алдындағы шәкірттік парызын өтеді. Бір айта кететін нәрсе Жүргеновтің еңбегі. Осы кісіні түрмеден алдырып өзінің ұстазы, осы кісінің арабша парсы оқыған, оның Өзбекстанда, Тәжікстанда істейтін себебі де сондықтан. Ал енді Москвада бұл шахнама, Пердоусидің шахнамасы 57 жылы ғана шықты. О Алла, мен де иман көгіндемін, өлеңменен аламын өмірдемін, шахнаманы аудар деп қолға салдың, қараның қанқындағы темірбегім. Тұрмағанбет тәржімалаған шахнама нұсқасын сыр сүлейлері 68 сағат жырлап үнтаспаның тұсауын Астанада кесті. Ұстаз бен шәкірттің арқасында төл әдебиеттің қоржыны тағы бір құнды туындымен толықты. Алайда Темірбектің басына бақыттан басқа қайғы қасіретте осы дастанмен келді. Молдаға діни кітапты аудартқызып заңсыз қаламақы төлет деген негізсіз жала Жүргеновтің өмірін жалмап тынды.